Жамбыл облысында тіршілік қалыпты күйге оралып, ахуал жергілікті биліктің бақылауына алынған. Алайда ұсталған бүлікшілердің саны күн сана бартуда. Аймақтың ахуалын әріптесім Нұрдос Болатұлы тікелей эфирде баяндауға әзір тұр. Нұрдос, қайырлы күн. Соңғы мәліметтер бойынша жағдайды өзіңізден естісек. Қайырлы күн, Алла. Өңірдегі жаппай тәртіпсіздікке қатысушылардың саны 2000-ға жуық екендігін алдыңғы ақпараттарда айтқан болатынбыз. Соңғы мәліметтерде олардың 400-ге жуығы ұсталғандығы белгілі болды. Бүлікке қатысушылардың басым бөлігі 17-25 жас аралығындағы жастар екендігі анықталды. Қазір 287 адам түрлі жарақат алған, оның 42-сі ауруханаға жатқызылған. Жедел операциялар нәтижесінде ұсталғандардың 31-і соттың шешімімен қамауға алынып, қылмыстық іс қозғалған. Жалпы ұсталғандардан 84 дана қару-жарақ тәркіленді, олардың 142-сіне әкімшілік іс қозғалды. Шығын мөлшерін есептеу бойынша арнайы комиссия құрылды. Алдын ала есеп бойынша жалпы облысқа келген шығын көлемі шамамен 7-6 миллиард теңгені құрайды. Облыс аумағында автокөлік, әуе, темір жолдары ашық. Коммуналдық қызмет көрсету мекемелері штаттық режимде жұмыс істеуде, сұйық отын қоры жеткілікті. Медициналық мекемелер, азық-түлік дүкендер мен базарлар және жанармай бекеттері қалыпты жағдайда жұмыс атқаруда. Азық-түлік дәр-дәрмек қоры жеткілікті, баға тұрақтылығы күнделікті бақылауда. Өңірде қоғамдық тыныштықты сақтау бойынша жергілікті билік пен ерікті халықтың қоғам белсенділерінің бірлескен жұмысы жалғасуда, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету мақсатында. Облыс бойынша 5000-ға жуық құқық қорғау органдары мен әскерилер 275 арнайы техника жұмылдырылған. Студия. Рахмет, әріптес. Жамбыл облысындағы соңғы ахуалды баяндаған әріптесім Нұрдос Болатұлы.